Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракат. Құрметті мұсылман бауырлар. Енді сол періштелердің ерекшеліктері. Періштелер нұрдан жаратылғандықтан сол жаратылысына тән өзіндік ерекшеліктерге ие. Олардың бұл ерекшеліктерін төмендегіндей реттілікпен жүйелеп көрсетуге болады. Бірінші, періштелер нұрдан жаратылған көзге көрінбейтін тіршілік иесі. Олар ішу, жеу, жыныстыққа бөлену, үйлену, ұйықтау, шаршау, жалығу, жас, кәрі, үйлену сияқты адамзатқа тән сипаттардан таза. Олар Аллаһқа құлшылық ету ісінде ешқандай шаршау дегенді білмейді. 24 сағаттың ішінде толассыз құлшылық ете береді. Құранда бұл жайында былай дейді. Көктер мен жердегілер Аллаһтікі. Оның қасындағылар оған құлшылық қылудан дандайсымайды, шаршамайды. Олар күндіз түні Аллаһты дәріптеуден, тасбих айтудан жалықпайды дейді Әнбия сүресінің 19-20 аятында. Жоғарыда айтып өткеніміздей, періштелер де жынысқа бөлену, яғни әйел, еркек деген ұғым жоқ. Егер біз періштелер әйел, еркек болып бөлінеді деп айтатын болсақ, күнәһар әрі өтірікші болып қаламыз. Олар Аллаһтың құлдары, періштелерді өздерінше әйелдерге балайды. Олар періштелердің жаратылуын көріп пе еді? Олардың бұл куәліктері жазылып соралады дейді Зухраф сүресінің 19 аятында. Сөз жоқ, періштелерді әйел жынысы дейтіндер, ахиретке сенбейтіндер. Бұл сөздерінде ешқандай негіз жоқ, тек құрғақ қиялға сүйенеді. Ал құрғақ болжам ештеңеге тұрмайды. Нәжім сүресі 27-28 аятта. Екіншісі, періштелер Аллаһтан ешқашан қарсы шықпайды. Тек Аллаһтың әміріне бұлжытпай орындайды. Қандай мақсат үшін жаратылған болса, соны ғана істейді. Үнемі Аллаһты дәріптеумен, мадақтаумен, тасбих айтумен болады. Періштелердің бұл кейпін Құран аяттарында анық түрде біздерге білдірген. Аяттарда былай дейді. Өздерінен үстем болған Раббыларынан қорқады, әрі берілген бұйрықтарды орындайды дейді. Нахл сүресі 54 аятта. Мұхаммед алейхиссалам періштелерді ғаршының айналасында Раббыларын дәріптеген түрде көресің. Зумар сүресі 75 аятта. Үшіншісі, періштелер қанатты болғандықтан өте жылдам әрекет етеді. Күш қуаттарының молдығы сондай, олардың күші жетпейтін нәрсе жоқ. Жылдамдықтары біздің қиялымызға келмейтіндей дәрежеде өте жылдам. Аспан менен жерді бір сәт ішінде аралап шығатындай қабілетке ие. Бірақ олардың аталмыш ерекшеліктері әркез Алла Тағаланың рұқсатымен ғана жүзеге асады. Осы айтылған ерекшеліктер төмендегі аяттан да белгілі болып отыр. Көктерді және жасаған сондай-ақ 2-3-4 қанатты періштелерді елші қылған Аллаһқа барлық мақтау лайық. Ол жаратуда қалағанын арттырады. Күдіксіз Аллаһтың әр нәрсеге толық күші жетуші дейді. Фатир сүресі 1-ші аятта. Аллаһ құзырындағы дәрежелеріне байланысты болады қанаттар. Көкті төңіректеп періштелер ұшып жүреді. Раббының аршысын 8 періште төбелеріне көтеріп тұрады. Хаққа сүресі 17-ші аятта. Аллаһтың жаратқандарының ішіндегі ең үлкені аршы. Міне, осыншама үлкен нәрсені
қияметке дейін 8 періште көтеріп жүретін болса, олардың қаншалықты алып екенін және де орасан зор күшке екенін көзге елестету де ойлау да мүмкін емес. Періштелердің осындай күшке иелігі бұл Аллаһтың алдындағы періштелердің дәрежесіне байланысты. Төртінші, періштелер Аллаһтың әміріменен рұқсаты бойынша түрлі бейнеге өте алады. Мәселен, Джабраил періште Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға уахи әкелгенде кейде Дихия есімді сахабаның бейнесінде келетін болған. Соныменен қоса ешкім танымайтын өзге де кейіпте келетін кездері де болған. Құранның мазмұндық желісіне сүйенсек, періштелер Аллаһтың әмірі бойынша адам бейнесіне өте алады. Хазіреті Мариям анаға, Ибрахим алейхиссаламға және де Лут алейхиссаламға келген. Періштелердің көзге көрінбеуі біздің ол періштелерді көруге қабілетіміздің жетпейтіндігінде. Егер Аллаһ бізге толықтай кәміл көру қабілетін беретін болса, онда біз періштені де, қала берді шайтандарды да көрер едік. Бірақ бұл Аллаһтың заңдылығына үйлеспейді. Асылында періштелерді тек пайғамбарлар ғана өз бейнесінде көре алады. Алтыншысы, періштелер ғайыпты, яғни келешекті білмейді. Себебі ғайыпты тек Алла Тағаланың өзіне ғана аян. Ал періштелердің тек Аллаһтың үйреткен нәрселерін ғана біле алатындығы аятта анық айтылған. Былай дейді аятта. Алла адамға, алейхиссаламға, атауларды тегіс үйретті де, сонан соң соларды періштелерге көрсетіп, айтқандарың рас болса, маған осы нәрселердің аттарын айтып беріңдер деді. Періштелер, сен пәксің. Біз сенің үйреткеніңнен басқа білеріміз жоқ. Әрине, сен толық білуші, өте данасың, деді Бақара сүресінің 31-32 аятында. Ал мына аятта ғайыпты, яғни келешекті Аллаһтан басқа ешкімнің білмейтіндігін паш етеді. Ғайыптың кілттері оның жанында. Оны ол өзі ғана біледі. Анғам сүресі 59 аятта. Құрметті бауырлар, періштелер жоғарыда айтып өткеніміздей ерекшеліктермен сол айтылған ерекшеліктеріне иман келтіргенбіз. Алла Тағала баршаларымызды иман етсін. Имансыз болудан Алланың өзі сақтасын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.